Сәлеметсіздер ме, YouTube арнасының көрермендері! Бүгін ең оңай әрі тез дайындалатын корн-дог жасайтын боламыз. Видеоны жоғалтып алмас үшін каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға бір жұмыртқа, 2 ас қасық шекер салып, араластырып аламыз. 50 грамм сүт құйып, тағы да араластырып аламыз. 100 грамм ұн және де 1 шай қасық разрыхлительді қосып, жақсылап біркелкі болғанша араластырып аламыз. Қамырымыз дайын. Сосискаларды шпажка таяқшаларына орналастырып алып, қамырымызға батырып, қызып тұрған майға қуырып аламыз. Корн-догтарымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.